Шымкентке сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Данабек Исабеков Тұран шағын ауданында салынып жатқан оқушылар сарайының құрылысымен танысты. 500 орынға арналған нысанда бүгінде жұмыс тоқтаған себебі қаржысы уақытылы бөлінбеген екен. Мәселені мәжілісменге төтесінен қойған мердігер компания өкілі ғимаратты мерзімінде тапсырсақ деп отыр. Өткен жылдың сәуірінде басталған Тұрандағы оқушылар сарайының құрылысы бел ортасына келгенде тұралап тұр. Себебі қаржысы уақытысында бөлінбегендіктен жұмысты әрмен қарай жалғастыру мүмкін емес дейді мердігер мекеме өкілі. Жоба бойынша мұнда 9 миллиард теңге қарастырылған екен. Оның 1 миллиард теңгесін жергілікті бюджет бөлсе, 8 миллиард теңгесін мемлекет қазынасы қаржыландыруы тиіс болған. Алайда осы уақытқа дейін республикалық бюджет бір тиын да бөлмепті. Біздің әкімдік бөлетін қаржыны біз бөлдік, соған жұмыс басталып кеткен. Қазір шамамен 2,5-3 миллиардқа жуық жұмыс жасалып қойды. Бірақ жаңа республикадан келетін 8 миллиардтан қазір мәселе шешілмей тұр. Бұл жердегі мәселе өте күрделі. Бұны кейінге қалдыруға болмайды бұл құрылысты. Өздеріңіз білесіздер, мына Тұран шағын ауданы қазір жоғарыдағы қанша жүздеген көпқабатты үйлер салынды. Мыңға жуық жер үйлер бар мысалы. Осының балдарын барлығын баратын бірде бір объектісі жоқ. Осы жердегі бір мектептен басқа бірде бір объектісі жоқ. Осынша баланың барлығы қай жерге барады? Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасындағы үлкен басымдыққа ие бағыттардың бірі білім саласы. Осы орайда аталмыш партияның фракция мүшесі, Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты мәселені жарты жолда қалдырмай, өз бақылауын алып, оның шешу жолдарын қарастыратынын жеткізді. Енді мердігер компаниядан сөйлесіп жатсақ, олар 3 миллиардқа дейін жұмыстарын жасап қойған екен, артығымен жасаған. Мынау керемет ғимарат, бұл енді мынау Тұран Шымсити балаларға өте спортпен айналысу уақыттарын тиімді пайдалануға өте қажет нәрсе. Бұл шол түрде біз ертең мен парламентке барған кезде біз өзіміздің дәрежеде бұл мәселені көтеретін боламын. Республикалық бюджеттен 8 миллиард қаржы бөлу үшін тиісті министрлікпен жұмыс жасайтын боламыз. Басқармамен сөйлестім. Басқарма өз деңгейінде хатын жолдаған екен. Осы қаңтар айының аяғында қорғауға барады екен тиісті қаржы министрлігіне. Мен де бірлесіп онымен бірге жұмыс жасайтын боламын. Үш қабаттан тұратын нысан 5 блокқа бөлінген. Бір ауысымда мұнда 7 мен 18 жас аралығындағы 500 бала 40-қа жуық үйірмеге қатысуға мүмкіндік алмақ. Ал жылына 5000-ға жуық оқушыны қабылдауға қауқары бар. Жоспар бойынша оқушылар сарайы жыл соңына дейін тапсырылуы тиіс болатын. Қаражатын қарастырса, белгіленген уақытта құрылысты аяқтап, пайдалануға беруге дайынбыз дейді мердігер мекеме өкілі. Бүгінде шетелден тапсырыс берген қажетті материалдардың бәрі тасымалданып, дайын тұрған көрінеді. Гүлнар Асқарқызы, Амантай Әуелбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.